достар, осы целлофандар қоршаған ортаға өте зиян. Оны өртесе, уы газ шығады. А онын шырып кету үшін 400 жыл уақыт кетеді. Бұл целлофандардан бірден бас тарту мүмкін емес. Сондықтан да біз оны әдемі сурет салу үшін пайдаланамыз. Алдымен целлофанның ішін дәл ортасынан байлаймыз. Енді оны теріс айналдырамыз. Және аздап ауа толтырамыз. Енді резинкемен қысып байлап қоямыз. Бояуымызды дайындаймыз. Қызғылт сары және қызғылт түсті бояуларды аламыз. Енді 8 саттың үстіне мына түстерді құямыз. Жыл сайын жер бетінде 4 триллион пакет өндіріледі екен. Вау, қандай күшті шығып жатыр. Маған ұнайды. Әдемі түс шықты. Енді целлофанды алып, бояуға батырамыз. Осылай бірнеше рет қайталауға болады. Мен 3 рет қайталап жатырмын. Енді таза қылқаламды алып, гүлді толықтырамыз. Мен гүлдің ішіне қара нүктелерді қойып жатырмын. Сурет аяқталуға жақын қалды. Енді суға батырып, жасыл түспен жапырақтарын істейміз. Менің суретім дайын. Целлофанды сурет салу үшін қолдандық, бірақ оны азырақ қолдануға тырысайық. Қоршаған ортаны бірге қорғайық. Кездескенше!